Сәлем, достар! Сіздермен болған мен, Хамстер KZ. Бүгін біз қалай арт жасау, қалай мына Аль KZ ағамыз сияқты не істей үйрететін боламыз. Короче, мен сіздерге көрсетіп тұрмын, и сіздер факе қ деген тартып аласыздар да, Play Market'тен и кіресіздер, и тартып алсын. Сіздер баласыздар ма, қызсыздар ма? Мына мен балам, бойды басам. Мен өзім мынандай істеп алғам өзім. Короче, мына мына жерден любойын істеп аласыздар. Мен, мысалы, мынаны алғым келеді. Осы алыс нормально. Мен, мысалы, мынаны алғым келіп тұр, и мен мына осыны ала беремін. Жоқ, жоқ, мынаны аламын. И көзден мен осыны аламыз, көзден осыны аламын. И мен ауыздан қайсысын алсам болады? Осыны алайық. Мен мұрын істейсіздер ма, істемейсіздер ма, өздеріңіз білесіз. Мен істемеймін, сақалды істемеймін. Мынандай очки кигіземін и үстіне мынау қазір майка кигізіп қояйын ба? Мынандай кигізіп қояйық. И басына мынандай, и қолына екі пистолет, и немесе и немесе бүйтеміз. Лайктың суретін қойып қоямыз. Мына жақтан таңдап аласыздар өздеріңіз қайсысын қоятындарыңызды. Мен мынаны қойғым келеді. И мен тағы жоқ, бұл жерден мына жерге бүйтіп жазып қоямыз өзіміз деп: лайк бас. Міне, істеп қойдық, істедік. И мына жақтан, міне, мынандай жоқ, и савен савды басасыз, и сохранить етіледі. Ал сіздермен болған мен, Хамстер KZ. Видео ұнаса, лайк басамыз. Ал давайте.